Ақтөбе, Шымкент, Атырау қалаларында да тұңғыш президенттің өмір жолы туралы түсірілген фильмді көруге асыққан кісі қарасы қалың болды. Бала Сұлтаннан Дара Сұлтанның өсіп өркендеу жолдары әсіресе жастарға үлкен әсер қалдырды. Туындыдағы бас кейіпкердің намысты ту етіп, қазақ деген елдің абыройы үшін тер төккен сәттері жастардың жүрегіне рух ұялатты. Ақтөбедегі 5 кинозалда 2000-нан аса адам жиналды. Олар Балалық шағымның аспаны фильмінің жалғасын көруге асықты. Көркем фильмде Сұлтанның балалық шағы, бозбала кезі мен алғашқы еңбек жолы, қоғамдық саяси қызметке келуі тартымды бейнеленген. Өмір белестері оңай болмайды. Күрес, талас тартыс. Мойымаған қарапайым жігіттің намыс қойлығы көрерменді бірден бауырап алды. Зауытта біз ешкімнен кем емеспіз деп жігерін қайраған сәттері. Спортқа құштарлығы жастардың жүрегін жаулай түсті. Эпизодтың бірінде Украинаға барып, спорт мектебіне алғашқы рет барады. Сол кезде ол сол жерде бірінші орында тұрған балуанды жеңіп, сол жерде Сұлтан қазақтың нағыз намысқой екенін көрсетті, жігерлі екенін көрсетті. Ал оңтүстік Қазақстан облысында елбасымен бірге Теміртауда тер төгіп, Украинаның Днепродзержинск қаласында бірге оқыған курстастары көп. Олар бүгін елбасы жолы киноэпопеясын тамашалауға бірге жиналып барды. Жастық шақтары бірге өткен, металлург мамандығын иық тіресе жүріп меңгерген үзеңгілес достар экраннан өз жастық шағымызды қайталап көргендей болдық дейді. Нақ сол уақытта Нұрсұлтан Әбішұлының бойындағы көшбасшылық қасиеттері даралана бастағанында естеріне алысты. Заводтың төңірегінде құрылыстың арасында балшық пен жаңбырдың астында жүрген күндеріміз, оның бәрі тура түсірілген сол уақыттағыдай. Туры өзінің нұсқасы, өзінің тұлғасы, бәрі өзінің кәдімгі Нұрсұлтанның сол кездегі шок жанып тұрған жастық шағы көз алдымда елестеді. Атыраулықтарда фильмді басынан аяғына дейін ерекше ықылас танытта көріп шықты. Сұлтан образы арқылы елбасының өмір жолымен тереңірек танысты, үлгі өнеге алды. Өте үлкен әсер алдық, себебі мынау елбасымыздың бойындағы қайсарлық, жігерлік, мынау ұлтжандылығы біз үшін үлкен. Жастар үшін үлкен өнеге, үлкен тәрбие, бізде осында елбасы сияқты болғымыз келеді. Көрсетіп жатқан фильм бұл өте маңызы бар деп ойлаймын. Себебі қазіргі біздің жастардың патриоттық тәрбие берудегі бұл фильмнің рөлі өте зор. Елбасының жаңағы өзінің алғашқы өмірбаянының бастап сол қазіргі кезге дейінгі көрсету бұл фильмнің бүгінгі үлкен маңыз бар. Бұл фильмді барлық қазақстандықтар, әсіресе жастар бәрі білу керек деп есептеймін. Халық арасынан шығып, қайнаған еңбекке шыңдалып өскен кейіпкердің парасатты, текті тұлғасы ұрпаққа үлгі. Еш боямасыз, өзіне тән, қайтпас қайсарлығы жастарға үлкен өнеге. Сәкен Сейітханұлы, Әлия Таласова, Нұржан Мергенбай, Батырбек Қуандықұлы, Қазақстан ұлттық арнасы.